В общем, бізде 53 автокөлігі, так 4x4 газонғы, былайша айтқанда 4 аяқ тебетін. Так, в общем, бұл жерде мостта дауыс бар деп, жаңа ең бірінші мәселені біз мына мотордан, коробкадан шыққан карданды ажыратып тастадық, да, бас жағын. И сонымен сөйтіп оның өзін бір тексердік. И сөйтіп коробка тыныш, карданы қайтадан орнына жалғадық та, алдыңғы кардан мен и сосын мына артқы карданды шешіп тастадық, чтобы мына раздатканы тексеріп көру үшін. И сонымен сөйтіп раздатканы тексердік. Бұл жерде де ондай қатты дауыс жоқ. И содан кейінгі жаңа, в общем, крестовинді алдыңғы мостты шешіп отқанда, крестовиннің жағдайына көз түсіп кетті ғой. В общем, крестовиннің жағдайы міне осындай жағдайда. В общем, мына крестовин тек бір бағытта ғана ойнайды, ал келесі бағытта ойнамайды. В общем, жоғары төмен ойнамайды. Тек былай ойнайды да. Онда да еще құттай миллиметр ғана ойнайды. И сонымен сөйтіп артқы мостқа кеткен карданның жағдайы міне, в общем, мынандай. Крестовинаның бәрі, в общем, шашылып жатыр бұл жерде. Бұл мекеменің мәшіндері ғой. В общем, қазір 4 штук крестовин алдырып жатырық. Ертең бұйыртса бұның да крестовины қалай ауысады, бәрін көрсететін боламыз. В общем, айтқанда бұл жердегі крестовина Уралдағыдай кездеседі екен. В общем, айтқанда ертең осының бәрін шешетін боламыз. Полностью 4 жаңа крестовин салып, содан кейін алдыңғы мостты және артқы мосттың бір жағын көтеріп қойып, сосын тұрған орында айналдырып көретін боламыз көлікті. В общем, мәселе сондай.